Атырау облысында мал арасында пастерлез індеті жайлаған. Енді оған сары бауыру қосылды. Индер ауданында ірі қара малдан шыққан бруцеллез дертін адамдардың жұқтырғаны белгілі болды. Қазір мұнайлы өңірде мал өнімдері қатаң бақылауға алынды. Індет тарап кетпеу үшін қандай шаралар қолға алынды? Арыстанбек кенже баяндайды. Жыл басынан бері қарай облыста сары бауырын жұқтырған 51 адам анықталды. Жұқпалы дерт негізінен мұнайлы өңірдің батыс Қазақстан облысымен шектесетін Индер ауданында бой көтерген. Мұнда жұқпалы дерттің белгісі 17 адамнан байқалып отыр. Құдай сақтағанда әзір оқыс оқиға орын алған жоқ. Ауру астан демекші сары дерт негізінен малдан жұғатыны белгілі. Сол себепті мамандар мал өнімдері соның ішінде сиыр сүтін пайдалануды мұқият тексеріп жатыр. Базарларда және басқа жерлерде қолдан сатылатын сүттер ветеринарлық дәрігердің мал дәрігерлік анықтамасыз сатылуға қатаң тыйым салынған, бақылауда ұсталып отыр және барлық осы базарларда ветеринарлық санитариялық зертханалар сүт сатылатын сүттердің қолдан сатылатын сүттердің сапасын қадағалап отыр. Ендігі мақсат аурудың таралып кетуіне жол бермек. Сол үшін сары бауыр белгілері бар 661 бас ірі қара мен 2700-дей қой және 37 түйе жойылды. Ол малдардың өтемақысын мемлекет төлейді. Жыл басынан бері өтемақыға 34 миллион 948 мың теңге өтемақы төленді. Бұл 9 айлық қорытындымен алдағы қалған айларға тексеріліп бруцеллезге онда текше берген малдарға қосымша қаражат бөлінетін болады. Бүгінде облыс бойынша жұқпалы ауруларға қарсы жаппай екпе жұмыстары жүргізілуде және ол тек малдарды ғана емес алыс ауыл тұрғындарын да қамтитын болады. Себебі Қызылқоға ауданында бой көтерген пастереллез ауруының ошағы әлі өшкен жоқ. Арыстанбек кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, қорытынды жаңалықтар, Атыраудан.